Елімізде ұзын саны 20 министрлік бар. Бір жылы бөлініп, екінші жылы қайта қосылып жататын министрлікке республикалық бюджеттен қанша қаржы бөлінеді? Бөлінген ақшаны министрлер қаншалықты тиімді пайдаланып жатыр? Міне осы сұраққа жауап берейік. Жамаубаев Жаманғариннен бай болып шықты. Үкімет басшысының орынбасары әрі қаржы министрі Ерлан Жамаубаев басқаратын ведомствоға 2023 жылы 7 триллион теңге бөлінген екен. Сондай-ақ қаржы министрлігі 2020 жылы 3,1 триллион, 2021 жылы 3,2 триллион, 2022 жылы 3,7 триллион теңгені игеріп тастаған. Өткен жылы 3,7 триллион теңге игерген министрлік биыл 2 есе қаржыны қалай бөлдіріп алды? Бұл тым көп қаржы емес пе? Вице-премьер әрі еңбек және әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенованың қаржысы Ерлан Жамаубаевпен салыстырғанда әлдеқайда аз. Нақтырақ айтсақ, аталған министрлікке 2023 жылы 4715,9 миллиард теңге бөлінген. Бюджетті тексеруді парламентке беру керек. Экономист республикалық бюджетті бөлуді және тексеруді парламент бақылауға алу керек екенін айтады. Сондай-ақ ол бюджеттің мәселесіне тіпті президенттің өзі араласпауы керек екенін ескертті. Ең қызығы, бізде қаржыны тексеретін орган жоқ. Мысалы, есеп комитеті 2 жыл өткен соң мына ақша мұнда жұмсалған деп тек қана есебін береді. Аталған комитеттің ешқандай да құзыры жоқ. Сондықтан республикалық бюджетті бөлуді және тексеруді парламентке беру керек. Бұған тіпті президенттің өзі араласпауы керек. Егер бюджет дұрыс жұмсалмайтын болса, министр немесе әкімді сол сәтте жұмыстан алып тастау қажет. Сол кезде тәртіп орнайды. Ең кем дегенде бюджетті жарты жыл сайын тексеріп, егер бөлінген қаржы дұрыс игерілмесе, қажетті салаға ақшаны аудару керек. Себебі көптеген жобалар орындалмай жатыр. Мысалы, бізде қазір 1000-нан астам мектеп жетпей жатыр. Сондай-ақ емхана мен аурухана жетпейтіні жиі айтылады. Одан кейін жыл сайын жұмыс істемейтін өтірік зауыттар тапсырылады. Айталық, бір жылда 100-ге жуық зауыт аштық деп хабарлайды. Өкінішке қарай, оның 10% іске асқан жоқ, дейді Жанұзақ әкім.